Мұқағали Мақатаев, Райымбек Райымбек. Қара таудың басынан көш келеді. Қара жорға шайқалып бос келеді. Қара күнді жамылып қара қазақ. Қара түнді басынан кешкен еді. Мұқағали Мақатаевтың осы Райымбек Райымбек шығармасы ИНЕСТ-ға республикалық байқаудан жеңіс әкелді. Түрлі этнос өкілдері арасында ұйымдастырылған тілдік турнирге еліміздің түкпір-түкпірінен 200-ден астам ұлт өкілі қатысқан болатын. Байқау шарттарына сәйкес қатысушылар қазақ тіліндегі шығармалардан үзінділерді жатқа оқып, әлеуметтік желілерде өз бейнелерін жариялады. Жеңімпаздар лайк саны бойынша анықталды. 25-ші Қазақ қыздар гимназиясының оқушысы Инесса Лёгкая ең көп лүпіл жинады. Осы оқу жылында мен Шайсултан Шайхметов атындағы Тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығын ұйымдастырумен мен қазақша сөйлемін 2020 атты сайысынан бастадым. Осы сайыс мен үшін ерекше деңгейде өтті деп айтуға болады. Себебі мен өзім алғаш рет осындай онлайн байқауға қатысып, жүлделі бірінші орынға ие болдым. Гимназия және де гимназияның мұғалімдерінің арқасында жүлделі орындарға ие боламын. Инесса ұлты орыс болғанымен қазақ тілінде таза сөйлейді. Себебі бірінші сыныптан бастап осы қазақ қыздар гимназиясында тәлім алып келеді. Гимназия ұстаздары оның жан-жақты оқушы екендігін айтады. Пәндік олимпиадалар болсын, өнер байқаулары болсын, барлық додалардан шет қалмайды. Динара Бенова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.